Коммуналдық жүйе сыр берді. Өткен аптада күн райының күрт суытуы мен қарлы бұрқасының салдарына Молодежный кентінің тұрғындары көп қабатты үйлері өркенеттен ада қалды. Тұрғындары тоқсы, жылусыз, сусыз отырды. Жұрт пәтерінде отырып жаурады. Суыққа шыдас бермеген батареялар жарыла бастады. Кенттегі қазіргі тірлік қандай? Су басқан пәтерлер мен жарылған жылыту қазандығы үшін кім жауапты? Тілші біліп көрді. Смотрите, вот на первом этаже сегодня грели, и в результате загорелась квартира. Вот последствия этих труб. Вот трубы тоже полопанные. Кентте төтінші жағдай режимін жариялаудың уақыты келді деген хабарламалар бейсенбіде тұрғындардан түсе бастады. Бірақ жағдай қалпына да келеді деген үміт қалды. Электр қуатынан кейін үйлердегі су мен жылу тоқтады. Жұмаға қараған түні көп қабатты үйлердің жылу құбырлары қата бастаған. Аким, я показывал вам, сел в Ниву и уехал, ему, не знаю, он вообще... Шахтерский поселок, вот. Живем на угле, да. Мы все, я машинист тепловоза работал, возил этот уголь, сколько его добываем, а что, в поселок нельзя уголь привезти? У них угля нету на котельной, да что же это такое, а? Вы что, людей что ли хотите довести до такой степени? Ну нельзя же издеваться. Например. Вот за свой счет вызвал он. Вот за свой счет. Пошел батарею. Вон, купил этот радиатор. 23 тысячи одна эта. Там 6 штучек. 23 тысячи. Вот кто за это должен все платить? Жығылғанға жұдырық дегенде жарылған батареялар жарықтың болмауы жұртты тіпті жауыратты. Ақбұлақ ауылында жарық болмағандықтан сорғы суды айналдыра алмады, және пешке газ жиналды. Жарылыс салдарынан 250 килограмм салмағы бар пеш үйден 8 метрге шығып кеткен. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ, бірақ үй жартылай қирады. Кент әкімінің орынбасары түні бойы тұрғындармен бірге жүріп, құбырларды отпен жылытып бақты. Сенбі күні жартылай қыздырылған құбырлардан одан да көп су аға бастады. Көп қабатты тұрғын үйлерде пәтерлерге су ағып әбігерге салды. Все, вот этот ремонт весь говн... Ой, извиняюсь. Весь, я не знаю. Вот жительница, скажите что-нибудь, как вас зовут? Айнаш. Вот, это вы куда? Вы в телевидении? В телевидении, да. Ну, на пятый канал. Вот, смотрите, весь ремонт, весь ремонт, я не знаю. Это вот кто будет за это все платить? Я не знаю. Вот, смотрите, одинокая женщина живет. Вот, пожалуйста, съемку веду в нижней квартире. В нижней квартире, что? Я не знаю, вот за это кто вот должен платить? Вот, у людей ремонт. Вот, смотрите, какой потоп. Вот, смотрите, это ужас, что творится. 2018 жылы шенеуніктер кенттегі жөндеу жүргізген компания туралы рапорт жасады. Сол кезде коммуналдық меншіктегі және Сарыарқа 2017 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызмет көрсеткен нөмір 7-ші қазандық қаралды. Бұл нысанды ағымдағы жөндеуден өткізуге қомақты қаржы бөлінген. Блин, даже слов нету, я не знаю. Бізде 25-ші ақпаннан жарық өшірілді бораннан. Тоқ болмау салдарынан жылыту қазандығы істен шығып, енді міне үйімізден су ағуда. Бұған кім жауап береді, білмеймін. Ремонт жасағанбыз, бәрі де далаға кеткенмен бірдей. 5 қабатты 10 үйдің жартысы зардап шекті. Айтарға сөзім жоқ менің. Тым болмағанда ескерту жасаса ғой. Өзіміз суды ағызып бір әрекет ететін едік. Енді міне төбемізден су жаңбырша жауда. Қазір тұрғындар мұның бәріне биліктің әрекетсіздігін кінәлайды. Жылыту проблемалары осы уақытқа дейін болды. Бірқатар жағдайлар туындады, бірақ ешқандай әрекет жасалмады. Жылыту маусымына кент шынымен дайын болмады. Какая теплопотеря. И это только вот девятый дом. Дальше седьмой дом. Голые трубы. Все торчит. Кошмар вообще, что творится. Это наша котельная дымит. Это вот вы посмотрите, какие у них трубы. То есть у нас есть дирекция, которая топит. Там такая трубища стоит. А здесь это вот две спичечки. Я не знаю, как это, насколько все влияет. Но в доме вообще... За что мы деньги платим? Вопрос. Қазіргі уақытта барлық ақаулар оңалтылып, жөндеу жұмыстары аяқталған, жылу беру тоқтатылған жоқ, деп отыр кент әкімінің орынбасары. 25 февраля в 11... 25-ші ақпанда трудовой подстанциясындағы жоғарғы кернеулі тоқ желісінде ақау болып тоқтан ажыратылды. Бұл желі Молодежныйды электр қуатымен қамтамасыз етіп отырған. Осының салдарынан нөмір 7-ші жылу қазандығы істен шықты. Жылу болмауынан 5 қабатты тұрғын үйлерде жылу құбырлары қатып қалды. 30 градус аяз бен желдің салдарынан қатты жаураған жұрт өздерінше жылынуға кірісіп, сонда бір пәтерде өрт шығып, Осакаровка аудандық төтенше жағдайлар бөлімшесі өртті уақытылы ауыздықтады. Жалпы апат салдарын жойып, тұрақты жұмыс қалыпқа келуі үшін
екі күн кетті. Қазіргі кезде бәрі қалып жағдайда, пәтерлерде жылу 20-22 градусты көрсетіп тұр. Әзірге шығындар жайлы хабарласқандар жоқ. Қайыргелді Құсайынұлы, Рустам Бараев, Наталья Зайцев, 5-ші арна.